Өзбекстанда өтіп жатқан футзалдан әлем чемпионаты бел ортасына таяды. 6 топқа бөлініп сайысқан 24 команда ішінен үздік 16 санықталып отыр. Соның ішінде Қазақстан құрамасы да бар. Біздің жігіттер ертең азулы Португалиямен шеберлік байқасады. Бұл ойын Әнджан қаласында өтпек. Жахандық доданың басы қасында жүрген әріптесін Рауан Құлбаев дәл қазір бізбен тікелей байланысқа шығып отыр. Рауан, амансыз ба? Сіз қазір Ташкенттесіз ғой. Ал енді Әнджанға қашан жол тартпақсыз? Ол жақта футзалшыларымызға көрсетілетін жанкүйер қолдауы қаншалықты қатты болды? Қайырлы таң, студия. Күншығылалы Өзбекстан және оның астанасы Ташкенттен сөйлеп тұрмыз. Мұнда күн райы жайма шуақ. Ол жергілікті тұрғындардың және жан жақтан жиналып келген жанкүйерлердің жүзінен анық аңғарылады. Футзалдан әлем чемпионаты 4 жылда бір мәрте өтеді. Биыл ол Өзбекстанда өтіп жатыр. Бұқара, Ташкент және Әндіжанда. Біздің құрама жігіттері ертең Әндіжанда кезекті кездесуін өткізеді. Бұл өте маңызды кезең. 1-8 финал. Қарсыласымыз Португалия. Сыралғы қарсылас дегенмен де оларға қарсы тактика, ойын мәнері өзгеше болатын түсінікті, себебі бұл плей-офф сындағы бәсекелер өзіндік тактикасымен, өзіндік ойын мәнерімен өзгеше болады. Енді өз басыма келсем, ертең Әндіжанға жол тартпақпын. Командаға жанкүйерлерімен бірге қолдау көрсетуді жоспарлап отырмын. Кеше дайындық өткізді біздің құрама жігіттері. Сонда алаңнан біздің негізгі ойыншыларымызды байқадық. Оның ішінде Біржан Оразов, Дәурен Тұрсағұлов, Игита, Дуглас та бар. Тіпті Леоны да аңғардық, бірақ Лео қызыл қағаздың кесірінен бұл ойынға қатысу мүмкіндігінен айырылып отыр. Жалпы Өзбекстанда қазақстандық жанкүйерлердің саны 5000-ға жуық. Осы чемпионат қарсаңында Телеграм әлеуметтік желісінде біздің жанкүйерлердің арнайы тобы ашылған болатын. Оған күн сайын қосылып жатқан жанкүйерлердің қарасы көбейіп жатыр. Оған тағы жергілікті өзбекстандықтарды қосыңыз. Орталық Азиядағы бауырлас әрі көршілес мемлекеттің футбол сүйер қауымы біздің құрамаға шын ниетпен ықылас танытып, қолдау көрсетіп жатыр. Сондықтан ертең Әндіжанда өтетін матч барынша қызықты және қауіпті сәттерге толы болады деп ойлаймыз. Еске сала кетейін, Португалиямен біз осыдан 3 жыл бұрын әлем чемпионатында кезіктік, жартылай финалда 2-2 есебімен тең түстік, бірақ пенальти сериясында есе жібердік. Енді сол есені қайтаратын сәт келді. Бұл жайында біз команданың бапкері Кака және сұрмерген ойыншымыз Дәурен Тұрсағұловтың пікірін білген едік. Ендеше сұхбатқа назар салайық. Кому-то это поможет. Португалияға сол жылғы бәсекеде есе жібергеніміз жігіттерге қосымша жігер беруі мүмкін. Оны ойлап шамадан тыс бас қатыруда қажет емес. Зияны болуы мүмкін. Бастысы, біз 8-1 финалдан келесі кезеңге өтуіміз керек. Португалияның қыр сырын білеміз. 3 жыл бұрынғы матч өте тартысты болды. Бұл жолы дұрыс тактикамен жұмыс істеп, жеңіске жетуге тырысамыз. Олар қатты өзгеріс болған жоқ. Тура сондай состав, 1-2 адамдар өзгерген. Абылай ойыны сол қалпы. Енді әлем чемпионатында сырттан қарап отырған өте қиын. Сағындым. Берсе барлық ойынды көрсем деген ойдамын. Командадағы жігіттердің көңіл күйі көтеріңкі. Оны біз осы жаттығу барысынан аңғардық. Атмосфера ішке өте тамаша. Ал дәл қазір мен Ташкентте тұрғанымды айта кеттім. Менің жанымда Хум Арена спорт кешені тұр. Бұл жерде осыдан бірнеше күн бұрын Қазақстан мен Жаңа Зеландия матчы өткен еді. Ол ойында біздің пайдамызға шешілді. 10-0 есебімен біздің жігіттер жеңіске жетті. Ал бүгін дәл осы спорт кешенінде Парагвай және Ауғанстан құрамалары кездеседі. Жалпы әлем чемпионатының 1-8 финалында алғашқы 2 ойын өтті. Украина және Бразилия құрамалары ширек финалға алғаш болып қадам басты. Олар Нидерланд және сәйкесінше Коста-Рика құрамаларын жеңді. Енді бүгін кезекті тағы 2 жұп ойын қарласады. Одан кейін ертең біздің құрама жігіттері португалдықтармен шеберлік байқасады. Жанкүйерлер жайлы ақпаратты жоғарыда айтып өттім. Олардың саны 5000-ға жуық. Ертең олардың қатары тағы да артуы мүмкін. Себебі Шымкент, Түркістан облысы, Қызылордадан келіп жатқан қазақстандықтардың қарасы көп дәл осы ойын үшін. Бүгін біз Қазақстан елшілігінің қызметкерлерімен де тілдескен едік. Яғни біздің дипломатиялық корпус өкілдері де ертең сол матчқа арнайы баруды жоспарлап отыр. Бір сөзбен айтқанда, бізді өте қызықты, маңызды матч күтіп тұр. Жанкүйерлер, оның ішінде қазақстандықтар бұл ойында біздің жігіттердің жеңіске жететініне сенімді. Ендеше солай боларына барлығымызда солай болады деп үміттенейік. Әріптестер.
Ташкентте бізбен тікелей байланысқа шығып ақпаратпен бөліскен әріптесім Рауан Мыңбаев болатын. Рауан, жолыңыз болсын. Ал жерлестерімізге сәт-сапар тілейміз. Рахмет.